Ақпанның соңғы күндері қаламызға қар жауды. Мынау біздің ниетіміздің таза екені, халқымыздың осындай ақ көңіл, көңілі таза екені, осы қардай таза екені, кіршіксіз таза екені, мынау кіріп келген біздің қасиетті ереже байымен бірге болып отыр. Мен соған өте қатты қуаныштымын. Ниетіміз оң болсын, көңіліміз таза болсын. Бұл біздің Шымкент қаласы. Жақында ТМД елдерінің астанасы болғалы отырған біздің қаламыздың 2200 жылдық тойын тойлағалы отырмыз. Біздің қаламыз қазақылықтың қаймағы бұзылмаған, салт дәстүрін мығым ұстаған, өнерімен дәстүрін насихаттап жүрген, халқы сондай ақпейіл, қонақ жай, сондай жақсы қала. Мен өз қаламды қатты жақсы көрем. Ал мынау, мына жерде тұрған Қазақ хандығының 550 жылығына арналған монументті көріп отырсыздар. Біз бұл туралы толық метражды фильм жасап, Керей мен Жәнібек туралы фильм жасап ұсынғанбыз. Біз осылайша осындай тарихымызды, өзіміздің өлкеміздің салт-дәстүрін, мәдениетін балаларға анимация және кино арқылы бере аламыз. Мынау кең байтақ жерімізді ата бабаларымыз бізге ақ найзаның ұшымен, ақ білектің күшімен аманат етіп қалдырды. Осы тарихымызды тереңін түсіндіру үшін, кішкентай балаларға осы тарихымызды, бабаларымыздың ерлігін түсіндіру үшін біз мультфильм жасаймыз, кинолар түсіреміз, осы арқылы тарихымызды танытамыз. Біз қазір мынау Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған монументтің жанында тұрмыз. Біздің Сақ киностудиясы балаларға арналған Керей мен Жәнібек туралы, осы хандықтың қалай құрылғаны туралы тамаша толық метражды мультфильм жасап шығарған. Осы мультфильмді көріп отырып, кішкентай балаларымыздың бізді, олар осы Қазақ хандығы қалай құрылды, Керей мен Жәнібек қандай батыр болып өсті, жауға қалай қарсы шапты, осының бәрі сол мультфильмде көрінген. Біздің бұл жасаған дүниеміз Каирда өткен халықаралық дәрежедегі анимациялық фестивальде үш бірдей жүлделі орынды жеңіп алды. Мынау біздің бабаларымыздан қалған аманат, бізге келген аманаттың бәрін біз тарихты осылай анимация мен кино арқылы түсіндіріп өтеміз. Бізде ертеден келе жатқан қазығұрттың басында кеме қалған, ола өле болмаса неге қалған деген эпикалық жыр жолдары бар. Ал бұндай эпикалық жыр басқа ешқандай халықта жоқ. Мысалға Нұх пайғамбар кемесінің қай жерде қалғаны белгісіз, оны бір Алла ғана біледі. Біреулер Аррат тауында қалған дейді, біреулер Синай тауында қалған дейді. Ал біз үшін киелі қазығұрт тауында қалған. Өйткені біз өзіміздің төл тарихымызды балаларға түсіндіріп беру, баяғы аңыз әңгімелерін өскіншек ұрпақтарға жеткізу, ол бізге аманат. Мына жүлдеміз біздің мақтанышымыз, өйткені бұл халықаралық дәрежедегі анимациялық фестивальде
90 мемлекет қатысқан фестивальде Каирда өткен бас жүлденің жеңіп алған Қазақ елі атты туындымыз. Бұл Қазақ елі туындымыз Керей мен Жәнібектің қалай Қазақ хандығын құрғаны туралы. Және де біздің бірнеше жүлделеріміз бар алып жатқан. Мынау бүкіл Қазақстанның балдары сүйіп көретін телеарнамыз Балапан ең үздік телехикая дейді. Ол міне мынау томпақ телехикаясы балалардың сүйіп көретіні осы туындыны осы Сақкино студия жасаған. Және де мынау Астанада өткен балалар фильмінің бес құрлық фестивалінен жеңіп алған жүлделеріміз. Және бұдан да басқа біз шетелдің фестивальдеріне де қатысып жүлделі орындарға ие болғанбыз. Қазақстан Республикасының экономикасы тұрақты дамуына және халқының әл-ауқаты артуына қосқан үлесі мен өсіп-өркендеу жолында сіңірген еңбегі үшін ұлттық аманат қоғамдық тану төсбелгісімен төмендегі азаматтар марапатталады. Бірінші марапат иесі Дәуренбеков Батырхан Қалдарбекұлы марапатталады. Қошеметтеріңіз ерекше болсын, қымбатты қонақтар. Мынау біздің салайын деп жатқан этноқалашығымыз Отырар ауданында болады. Ол жерде туристер көп келеді, өздеріңіз білесіздер. Арыстан баб бар ол жерде, Шәуілдірде. Сол жерге осында этноқалашық салып, әкім бізге жер бөліп қойды. Салып, мына көрінісі мынандай болады. Бұл жерде шайхана, мына жерде сувенирлер сататын нелер болады. Жаңағыдай шеберлердің сатып отыратындары болады. А мына жақтарда үлкен-үлкен мұнаралар болады. Мұнаралар болады. Көрінген кезде нелер мынандай нәрселер болады. В общем, композицияны дұрыс орналастырамыз, өйткені біз бұл жерде кино түсіруге ыңғайлы қалашық жасаймыз. Түсінікті ғой? Осындай қалашықтар жасаймыз. Ну, общий көріністері болады. Мына жерлерді енді толықтырамыз, әрине. Размері қанша болады? Размері 100-де 100 сондай болады. 100-де 100 болады мұның. Нелері, мынау бұл жолдың бойында болады, мына жерге келіп машина тоқтайтын, туристер тоқтайтын жер болады. Өзінің асханасы болады, және де мынандай сувенир сататын магазиндер болады. Біз бұл жерде кино түсіре аламыз, тарихи дүниелер түсіре аламыз. Құрметті әріптестер, бір тамаша бір жаңалық айтқым келіп тұр. Қазақстан Республикасының ұлттық аманат қоғамдық тану төсбелгісімен Батырхан Дәуренбек марапатталып отыр. Рахмет. Бұл біздің, бұл біздің ортақ жеңісіміз деп ойлаймын. Мынау бәріміздің жұмысымыз, мынау коллективный жұмыс дейді ғой. Сол бүкіл жұмыстарымыздың енді осы жемісі деп ойлаймын. Осындай жеңіске бәріміз де жете берейік. Біз әрбір туындымызды осылай балаларды жинап алып, көрсетіп отырамыз. Олардың эмоциясына қараймыз. Бұл фильмді қалай қабылдап жатқанын анализ жасаймыз. Осылайша бұл фильмнің балаларға ұнайтын немесе ұнамайтынын біліп отырамыз. Қалай балалар, ұнайды ма сендерге? Иә. Балаларға ұнаса, бәріне ұнайды. Осы жастарында біраз қызықты оқиғалар болды. Балалар, мына кейіпкер танисыңдар ғой, бұлар кімдер? Көндеге. Жақсы көреміз ғой, иә? Иә.
мен бүгін өте қуаныштымын, өйткені мынау аманат деген қоғамдық мойындау мені өнер адамы ретінде, патриот азамат ретінде осындай өнерді дамытып, насихат жасап жүргенімді бағалағанға өте қуаныштымын. Және де бұның өте ауыр жүк екенін де білем, өйткені біз халықтан қалған мұраны мынау өнер саласында болсын, салт-дәстүріміз болсын, аманат етіп қабылдап, келер ұрпаққа аманат ретінде біз беруіміз керек. Әрине біз анимация арқылы, кино арқылы сол балаларға тәрбие беретін фильмдердің арасында осы аманатымызды біз жеткіземіз деп сенемін.